сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз 5-ші сыныптың 351-ші есебін шығарамыз. 351-шінің бірінші есебі. Онда 7 бөлу 12 дейді. Онда бөлшек түрінде жаз десе 12-ден 7 болады. Келесі 9 бөлу 11 дейді. Онда бөлшек түрінде 11-ден 9 болады. Одан кейін 8 бөлу 7 дейді. Бөлшек түрінде 8-ден 7 болады. 14 бөлу 20 дейді. Бөлшек түрінде 20-дан 14 болады. 30 бөлу 41 дейді. Бөлшек түрінде 41-ден 30 болады. Одан кейін 61 бөлу 100 дейді. Бөлшек түрінде 100-ден 61 болады. Ол біріншісі. Екіншісі, бөлшекті бөлімді түрінде жазындар дейді. Керісінше, 7-ден 4-ті 4 бөлу 7 деп жазамыз. 12-ден 9-ді тен 9 бөлу 12 деп жазамыз. 9-дан 5-ті тен 5 бөлу 9 деп жазамыз. Үсті бірінші жазылады. Асты екінші жазылады, бірақ үсті асты деп жазбаймыз математикалық тілде. Алымы бірінші, бөлімі екінші жазылады. 5-ден 2 тен алымы бірінші, бөлімі екінші. 11-ден 8 тен алымы бірінші, бөлімі екінші. 8 бөлі 11. 4-ден 7 тен 7 бөлу 4, алымы бірінші, бөлімі екінші. Болды.